бүгін майқайың шұңқырына екінші экскаватор түсірілді шыңырауға құлаған автобус жүргізушісі мен тағы бір құтқарушыны іздеу жұмыстары басталғалы 16 күн өтті әзірге нәтиже жоқ Жоғардан сусыған құм опырылған ойық табанындағы жұмыстарға қатты кедергі келтіріп отыр оның үстіне автобус жатқан жердің асты шұңқыр болуы мүмкін деген болжам бар сондықтан құтқарушылар өте күрделі жағдайда жұмыс істеп жатыр естеріңізге сала кетейік 4-ші қаңтарда майқайың алтын кен байыту фабрикасына қарасты шахта аумағындағы көлік жолы опырылып кетіп төрт адам отырған автобус шыңырауға құлаған болатын опат болған екі құтқарушының денесі сыртқа шығарылды жедел штаб жұмыс істеп тұр апат себебін анықтау үшін арнайы комиссия құрылды